Мемлекеттік қызметтерді көрсету барысында мемлекеттік қызметшілердің әдептілігінен Қызылорда облысы республика бойынша жоғары баға алды. Әлеуметтік зерттеуге қатысқан респонденттер Қызылорда облысы бойынша мемлекеттік қызмет саласындағы уәкілетті орган қызметінің тиімділігін 95%-ға бағалаған. Осындай жағымды ақпаратпен бақ өкілдерімен бөліскен департамент басшысы Абзал Мұқимов 2018 жылы атқарылған жұмыстар туралы баяндама жасап, биыл мемлекеттік қызметке 80 орын бос тұрғанын атап өтті. 2018 жылы жергілікті атқарушы органдардан 48 қызметші белгілі бір себептерге байланысты мемлекеттік қызметтен кеткен. Басшы құрамдағы 27 адам өз өтінішіне сәйкес орнын босатса, есепті кезеңде 18 мемлекеттік қызметші теріс себептері бойынша жұмыстан босатылды. Сондай-ақ өткен жылы жергілікті атқарушы мемлекеттік органдардан 600-ға жуық қызметші оқытылып, оның ішінде 183-і қайта даярлаудан, ал 402 азамат біліктілігін арттыру курстарынан өткен болатын. Мемлекеттік қызметке кіру тестілеуіне 2700 адам қатысып, оның 37%-ы шекті балдан жоғары нәтиже көрсеткен. Жаңа өзгерістерге сай биылғы жылдан бастап Б корпусының бос мемлекеттік әкімшілік лауазымдарына орналасуға үміткерлердің жеке қасиеттерін бағалау тәртібіне өзгерістер енгізілді. Мысалы, конкурсқа мемлекеттік қызметке кіруден 3 саты тұратын болса, бірінші сатысы тестілеу, заңдылықты білу тестілеу, одан кейін барып оценка личного качества дейді, яғни жеке қасиетін бағалау. Бұрын одан формальды түрде өтетін тұғын. Жалпы былай бағасын азаматтың психологиялық кесін келбетін, тұлғасын көруге болады. Қазір агенттік төрағасының бұйрығына сәйкес осы жеке құзыреттілікті бағалау бағдарламасы бойынша үміткер кем дегенде 50% балл жинау керек. Бүгінгі таңда облыста мемлекеттік органдары мен 396 мемлекеттік қызмет түрі 3.569.778 адамға көрсетілген. Қызметкерлердің жұмыс тәртібінің сақталуына қатысты бақылау шаралары қазан айынан бастап барлығы 17 облыстық басқармада жүргізіліп, компьютерлерге скут жүйесі орнатылып, бағдарлама бойынша қызметшілердің жұмыстан қайту уақыттарына талдау жүргізілді. Жұмыстан қайту уақыттарына талдау нәтижесімен облыстық мекемелер үйінде қазан айында мемлекеттік қызметшілер 240 сағат 14 минут кідірген, ал қараша айында 156 сағат 45 минут. Желтоқсанда 53 сағат 30 минутқа кідірген. Демек, өздеріңіз қарап отырсаңыздар, айналдырған 3 айдың көлемінде біздің облысымызда мемлекеттік қызметшілердің жұмыс уақытын тиімді пайдалану және олардың сол конституциялық құқықтарын қалпына келтіру бойынша біздің департаментпен үлкен жұмыстар атқарылғандығы. Яғни қазір мемлекеттік қызметшілер барынша өз уақыттарын тиімді пайдаланады және жұмыс уақытынан тиісті уақытында ерте қайтады. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің облыстық басқармасының мәліметтеріне сәйкес 2018 жылы Қызылорда облысының көлемінде сыбайлас жемқорлық сипатындағы 130 қылмыс тіркелген. Оның 108-і Қызылорда қаласында орын алған. Олжас Дәуіт Берік Байымбетов, Серікбол Желдербаев, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.